Ақша таусылды, Таиландта жатып шаршадық сонымен. Телефонды саттым да последний, обратно билет алдым да қайтып кеттім. Ultimate Fighter'ге, короче, шықты ғой, еще мен оған не өттім ғой. Собеседование өттім ғой. Карьерам негізі нағыз пикін десем болады, сол жерде өлтіріп тастағым ғой. Найзаның поясын бұйырмай кетті ғой, не керек маған, короче. Ал енді қазір Азамат Бахытов немен айналысады? Ешкім білмейді. Ол жұмбақ деймін. Бері қара бұл сап-сары подкаст. Бәріне сәлем, және көрердің алдында міндетті түрде осы каналға жазылып кетіңіз, бұл бізге өте маңызды. Және бізбен бірге бүгін Номад Реслингтің бірінші маусымның жеңімпазы Азамат Бахытов. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум, Азамат. Қалың қалай? Жақсы, рахмет. Өздеріңіз қалайсыздар? Бәрі жақсы, рахмет. Қалай Номад Реслингтің форматы саған? Формат өте қызықты. Жаңа формат, бұл еш жерде болмағаннан кейін адам көрермендерге қызық болды деп ойлаймын, тоже бір жағынан. И нағыз мықтыны анықтайтын күрес қой, негізі, до сдачи. Бал жоқ, ештеңе жоқ, только кім мықты, короче. Бұл анандай сияқты да, меніңше, далада төбелесте кім мықты деген әңгіме ғой, сол сияқты ғой, короче, күрестің қайсысы мықтырақ деген сөз ғой. Примерно сондай вопрос та. Қарсыласта сенде кімдер болды? Джитсерлер болды, вольниктер, рукопашниктер. Солардың ең ауыр жекпе-жек кім берді саған? Ауыр дегенде барлығымен примерно тактика дұрыс құрсаң, оңайда. Ол жерде ауыр деген жоқ. Мысалы, соңында джитсермен ғана кішкене ұзағырақ жекпе-жек болды, өйткені тактика солай болды. Өйткені джитсер ол партерде мықты болғаннан кейін, оған болевой жасау уже көп энергияны керек етеді. Сол үшін оны үшінші раундқа созу керек болды. Қалғандары, өйткені мысалы вольникпен мен тағы үшінші раундқа созсам, ол жерде қиын болады өзіме деген сияқты. Тактически оны тезірек бітіру керек. Вот сондай тактика құрып, каждаймен разбирать етіп күресіп шықтық қой. Примерно Антон Савенко сияқты ғой, постоянно дело выжить, короче, да? Оның тактикасы солай да. Ол соңына дейін алып барады да. Мен енді универсал болғаннан кейін маған оңайырақ та. Вольникке тактика құру, мысалы классикке, там джитсерге, сондай момент. Айтпақшы, осы неден соревнованиядан кейін, Номад Реслингтен кейін ешкім саған хабарласқан жоқ па? Осы как из участников бізді былай приемдарды үйретіп, или тренировкаға келіп, саған не ұсыныс болған жоқ па? Жоқ, ол скорее всего конкурент көріп отыр ғой енді. Келесі турнир осы бұйырса 12-13 апрельге турлап отыр ғой. Өзгерістер бола ма неде, правилада? Өзгерістер болады, но қазір толық утверждать еткен жоқ, енді әлі жолғу керек деді, обсуждать ету керек. Сонымен келесі турнир кішкене күрес стиліне жақынырақ болады, именно стойкіде күрестерге. Сол үшін оларда шанс көбірек болады да, интрига көбірек болады келесі турнир. Соған арнайы бір дайындық жасап жатсың ба? Қазір енді стойканы көбейтіп жатырмын. Алдында акцент грэпплингке болған, бір жыл енді чуть-чуть вольныйды, физический жағын тоже жақсартып жатыр өйткені. Келесі турнирда мықты жігіттердің списогі бар екен, содан уже настрой бар уже. Кім екен айтсаң? Болса айтуға. Ол қызығырақ болады енді жақындаған кезде айтсын. Сол неде соревнованияда бірінші или екінші, үшінші жекпе-жектен кейін сенде травма деп айтқан болатын. Бірақ былай саған қараған кезде, будто сенде травма жоқ. Травма болды, андай ушиб болды. Именно бросок жасағанды көрдіңіздер ғой, прогиб жасаған кезде өзім қабырғам қысылып қалады, короче. И енді врач бар ғой жерде, обезболивающий деген нәрсе бар. Үйреніп қалғанбыз, обезболивающий ішесің да біреуін. И немен жаңағы заморозить етесің да. И оны ойламайсың уже дальше уже. Сол кедергі болған жоқ па саған? Жоқ, просто психологический настрой ғой ол жерде. Тоже егер оны ойлап, там істемесең, ол жерде қабырғаң сынса да до конца күресе бересің ғой негізі. Менде настрой солай болады енді бойға деген. Мысалы, мен айырмашылығын білмеймін. Грэпплинг бар, ол ноги, джитсерлердің ноги сияқты. Сол айырмашылық тұрғандай? Ненің ба? Грэпплинг пен джиу-джитсудың ба? Грэпплинг пен джиу-джитсуда айырмашылық жоқ, ол просто несінде ғана ғой, киімдерінде ғана. Ада екеуі бір спорт. Все. Бұл просто правиласында, анау-мынау ол уже разный нелердікі ғой.
федерацияның Иә, несі иә. болады да, версиялардың мысалы UV-дің разницасы бар, невазаның мысалы правиласында разница болады. А так грэпплинг джиу-джитсу ол бір спорт қой. Все, енді түсіндім. 30-10 миллион болды. Сол ақшаны неге жұмсадың? Енді отбасым бар ғой, мен отбасыма жараттым басатын. Былай жалпы айтсақ, гонорардан ең қымбат нәрсе не сатып алдың өзіңе? Мен сатып алғанда Или жұмсаған, мүмкін бір ремонт жасап, или үй сатып, машина деген. жоқ, бір недвижимостьқа вложить еттім негізі кішігірім тоже. А так былай өзім ештеңе сатып алған жоқпын. Неге? Ең басты сұрақ, өйткені өзіме только неге салып отырмын, развитиеге, даму жағынан оқуға бір-екі тренингтерге бардым, там где-то Таиландқа демалып қайттым, короче. Енді оны есептемейді. Сенің инстаграмда бағана көрдім, сен үлкен бір нені өттің, үлкен оқуды өттің, Java Team, GV Team. Жексен Васильевичтің. Қалай екен? Өйткені мен достарым сол жаққа барған кезде маған айтқан, там так энергетически накачивают человека. Короче, қанаттандырып шығарады. Ну енді техника эффективное мышление деген жаңағы Жексен Васильевичтің ол бөлшек бизнесмен, стартаперім ғой, бизнес енді бастап жатырмын, бойды қойғаннан кейін енді ауысып жатырмын да бизнеске. Сол жағынан маған басымда кішкене порядок керек болды да, өйткені мен уже мысльдің бәрі через спорт да, короче, бүкіл жағынан спорт жағынан миың бәрі, короче, не ғой, болевой прием, где-то что-то, былай бросок деген сияқты. Чуть-чуть енді бұл басқа сфера болғасын, маған кішкене знание керек та. Мен сондай адамда чуть-чуть бір нәрсені түсінбейінше, оны сразу ары қарай істеп кету маған қиын болады да. Сол үшін сразу басымда порядок жасап, қимылдаған оңайырақ та маған. Чем әркімнің советін тыңдағанша, сол мықты ментор, мысалы, коуч, соның советімен, мысалы, тезірек жетемін ғой. Мысалы, не деген сияқты, мысалы, танымайтын қалаға келдім мен, например, қолымда тугис жоқ, мен бір жерде іздеп жүрген сияқты да. Ал маған анау картаны сызып береді, сонымен прям кете бересің да. А сол оқуда мүмкін мен қайтып карьераны жаңартып, сондай ойлар болған жоқ па? Болды сол. Бір момент болды тоже. Именно, чтобы, мысалы, бір нәрсемен айналысу үшін де, оны, мысалы, жақсы істеуің мүмкін сен, егер сонымен басың жетіп, дальше жұмыс істесең де, мысалы, бір нәрсені. А егер сен ол нәрсені жақсы көрмесең, сен идеальный, сенде продукт шықпайды дейді, короче. Ал мен нені жақсы көремін, мен спортты жақсы көремін да. Вот чуть сонымен кішкене ішімде непонятный ситуация болды да, чуть қалай деген сияқты. Кішкене ойлану керек дегендей. Шешілді ма сол ойлар? А так шешілді, шешілгенде ол цельге байланысты екен ғой. Смотря, сен идеальный, прям глобальный проект құрғың келе ма, или финансовая свобода хочешь, сол разница сонда да. Сене қазір екінші нәрсе, финансовая свобода. Бірінші финансовая свобода, и дальше көреміз деген әңгіме. Бәрі айтады ғой, сперва надо заработать деньги, потом всем говорить, что деньги не главное. Сондай момент. Түсінікті. Көбісі ойлайды, мысалы, сен грэплингпен айналысасың ғой. Грэплингте не жоқ, травма жоқ деген ой бар. Бірақ мен қазір қанша 3 ай неге бар жатырмын? Грэплинг емес, джиу-джитсуға. Очень травмоопасно может быть. Дұрыс қыламасаң, егер сенің қарсыласың қатты тартса, там очень тяжелые травмы могут быть. Сенің ойларың осы туралы. Грэплинг ол былай ғой, негізі егер жас балалар айналысса, мысалы тренерге байланысты да, сол үшін поястарға бөледі, сол үшін ограничивающий именно приемдарды қояды, например, да. Өйткені ол егер келіп, мысалы, бір залда не болса, например, бүкіл новичок, мысалы, черный поястан белый поясқа дейін бір жерде айналысып, бір жерде күресе берсе, например, грэплингте особенно сол момент болады көбінде. Өйткені грэплингте пояс жоқ қой. Бір залда барлық айналыса береді. Новичок болсын, ол енді қатысып жүрген, или там опытный болсын, вот сол кезде травмалар басталады. Өйткені ограничение қоймайды. Мынаны, мысалы, жасап жүрген прием черный поястың белый поясқа болмайды. Екеуі күрес қалуы мүмкін да, например. Мынау где-то что-то кішкене базасы бар болуы мүмкін. Кішкене вольно істеген, может, чуть-чуть спорттан хабар бар болуы мүмкін. Күрескенде басынан травмалар кетеді. Өйткені бұл конкретно травмировать ететін спорт қой. Сенің өз болевой деген уже травма беру үшін ғой, негізі. Вот сол үшін де кішкене разделение болу керек та, негізі. Сенде ең ауыр травма грэплингте қандай болды? Связкалар ғой грэплингте кететін. Менде связка кетті, коленная связка, там, локтевой. И все в основном.
бізде Жасұлан Әкімжан болған кезде бір оқиға айтқан, күресіп жатыр ғой олар. Жасұлан Әкімжан танисың ғой, иә? И күресіп жатқан, аяққа кірген ғой, и оның қарсыласы тізені шығарған. Тізені шығарып, короче, тіске тиген ғой, и екі тісі алдыңғы тура артқа кірген. И сенде сондай травма болмас үшін мен саған біздің достарымыз Капа KZ деген достарымыздан Капа сыйлайын дегем. Осы Капа, чтобы у тебя таких травм не было. И осы жігіттер саған Капаны дұрыстап, как ты хочешь, со своим дизайном все сделают профессионально. Капа KZ инстаграмда қарап жүрмін, негізі бір екі рет көп поездтер жасап жүреді ғой. Иә. Жақсы жасайды деп естігем. Көреміз. Келесі. Менің демеушілерім лицензиялық букмекерлік кеңсе pinup.kz және сол үшін оларға алғысымды білдіремін. Ал енді ММА-ға көшсек, ММА не болды сонымен? Аяқтадың ба, әлі ойларың бар ма қайтып шығуға? ММА енді последний раз шешім қабылдағанда аяқтадым деп ол Таиландта болды негізі. Мен, короче, 6 ай Таиландта сбор өтіп жүрдім. Басында 3 ай Road to UFC Таиланд деген версия болды да. Содан сол арқылы, короче, UFC-ға түсуге болады. Менде уже соңғы цель болды да, уже менде мына жақтан уже ақша таппайтынын түсіндім да. Мысалы, біздің местный лигалардан, СНГ-да тоже где-то что-то там. И сосын үлкен уже или авторитетный лигада төбелесу керек та, или жақсы ақша табу керек та, короче. Басқа вариант жоқ та. Өйткені уақытта өтіп жатыр уже. Ол да резиновый емес, спортивный карьера деген. И сонымен последний неде сол Road to UFC-ға дайындалдым, короче, и до последнего, короче, бір немен менеджермен жұмыс істедім, бразильский. Эдсон Барбоза, вот солардың менеджер болып жүрді. Линекер, Эдсон Барбоза, сол UFC-дің боецтері. Алекс Дэвис деген. И сол жігіт, короче, мына жаққа сөйлесіп берем деді, и ол жаққа сөйлесе алмай қалды. Road to UFC Таиланд болмады. Сосын кейін жаңа Dana White Contenders'ке сөйлесіп берем деді. И сосын тағы да 3 айдай, почти 6 ай болды да, короче, мен формада жүрмін, короче, күнде тоже соны күт дейді, айтам, басқа жаққа бір төбелесіп алайын десем, жоқ, керек емес деп қазір рисковать етпе, там, бол қалады деп, короче, и болмады, не керек сонымен. И сонымен ақша таусылды, Таиландта жатып шаршадық сонымен. Телефон саттым да последний, обратно билет алдым да қайтып кеттім. Сосын айттым, мен болды, пока бойды қойдым, короче. Получается, телефон ақшасымен сатып үйге кеттім. Уже до того солай болып кетті да, уже енді бой жоқ, жата бергеннен пассивный доход жоқ түсіп жатқан. Сонымен обратно қайттым бері қарай. И сосын уже шешім қабылдадым да, уже, значит, бұйырмай тұр, походу, надо басқа нәрсемен айналысу керек. А спорт для удовольствия деп ше. Уже сондай өзім шешім қабылдадым да, енді ол да оңай емес, енді қаншама жылды ойлашы спортқа арнап тастағаннан кейін. Но бірақ солай шешім қабылдап тастадым уже. Сосын енді бойды қойғаннан кейін жаңағындайлар көбейеді ғой, там вызов тастайтындар, там бірдеңе, там или там бой предлагать ететіндер, там просто айта салам, Қазақстанда білем ғой, примерно қанша төлейтін айтам, $50,000 төлеңдер төбелесем деймін да. Бірақ $50,000 даже UFC төлемейді ғой. Иә, ол UFC төлемегенде UFC-ге басында төлемейді да. Видишь, ары қарай потолок бар ғой. Иә. Видишь, ары қарай кетуге болады, дальше төбелесуге болады. Ал біздің лигаларда ол постоянно $50,000 төлейтін лига жоқ қой. Олай төлей алмайды ешкім. Ешқандай лига бізде. Бізде потолок $10,000 төлейді шығар. Ол где-то что-то да. Прям бір хайповаларды шақырып, бір спонсор тауып, енайда бір төбелесіп жүруі мүмкін. Хейбати сияқтыларға. Так. Бізде аз төлейді ғой. Бұлай енді білем да, мен қаншама боецтер бар, мысалы өзімде достарым бар ғой төбелесіп жүрген. 1000 плюс 1000, 2 плюс 2, вот сондай гонорар да. Ол просто спортта анандай ғой, сен успешный болу үшін жертва болу керек та. Сен немен жертва етесің, ол денсаулық, уақыт и денсаулық. Сол обмені да, просто сол стоит па деген әңгіме болады да, короче, уже. Сен денсаулығыңа сол ақша. Ондай ақшаны басқаша да табу болады екен ғой. Просто сен үшін, значит, неравнозначно было, да? Иә. Түсінікті. Енді ол менің денсаулығым ғой. Спорттан кейін өмір бар. Енді оны әркім әрқалай түсінеді енді. Біреулер мысалы қазір денсаулығын тастап, мысалы $20,000, $30,000 тауып жүру мүмкін да. Басқа нәрсе істей алмайтын шығар, может. Содан кейін шығар, выбор жоқ шығар. Ал менде мысалы вроде тупой емеспін, басым істейді, басқа нәрсе істей аламын деген сияқты да. Сол үшін маған ондай ақшамен денсаулық тастау, короче, невыгодно ғой.
бірақ сол уақытта Таиландта жүрген кезде сол жақта біздің отандасымыз Саят Абдрахманов бар. Мүмкін сонымен бір сөйлесіп, әңгімелесіп, там, может, совет какой-нибудь он мог бы дать, кірмей ме деген сондай не болған жоқ па? Қатынас? Жоқ, мен бірінші Саятпен сөйлесеміз ғой, Самасова UFC десе, бірінші Саятпен сөйлесемін. По-любому. Саятты танимын да өзім де, несем Таиландта кездесіп, қонаққа да шақырып тұрады, короче, сөйлесіп тұрамыз былай. Бірақ ол сразу айтты да, пока неге там сөйлесе алмаймын дегендей. Әлі чуть рейтинг жетпей, дайын емессің дегендей сразу айтты. Рейтинг жинау керек, там төбелесу керек деп. Мен жарайды дедім да, и білмеймін, анаған сеніп қалдым ба, айтыр, разделесі, ой, все, там, анау, мынау, короче, кіргіземін, нетемін, бітемін деді, короче. Сол бразилия енді хабарда ма сенмен бірге? Мен былай хабарда, тренер бар, сол жақта, Lions деген клубтың, короче, сол тауып берген ғой, короче. Ол жерде қалай болды, мен сол залға барасың, жаңағындай ғой, спарринг болады, спаррингте ұрасың балаларын, там, ол жерде UFC-дің байыстері жүреді, там, Беллатордың байыстері, соларды ұрасың, содан кейін қарайды да, ол дейді, уже потенциалын көреді де, там, давай деп, выгода іздейді ғой, короче, бәрі айналып енді. Сол Таиландта жүрген кезде сенде қарсыласта да спарринг партнерларың не болды? UFC, Беллатор жауынгерлері. Сол біреулер сені таңғалдырды ма? Техникамен, мүмкін стильмен. Таңғалдырды дегенде білмеймін, ондай. Прям онда мен, наоборот, басында бізде қандай басымызда қалыптасқанда ой, UFC деген ол прям космос уровень, космос деп ойлағанбыз, да, бірақ ондай космос уровень жоқ та, просто обычный адамда біз сияқты істеп жүрген. Просто где-то что-то ол нужном месте оказался, да, нужное время просто. И сосын ол жақта может оңайырақ шығар, мысалы түсу, да, чем бізге қарағанда. СНГ-ның рыногынан негізі UFC-ге кіру қиынырақ та. Вот сол момент кішкене қиынырақ болды. Именно Америкаға егер барып, сол жақта тренировка істеп выступать еткенде, может, уже UFC-де төбелесіп жүруіміз мүмкін, да. Бірақ Америкаға бару проблема еді, бізде виза алу проблема, потом Америкаға барғасын өмір сүру бар ол жақта там. И мына жақта бала-шаға бар, короче, сонымен ақша деген нормально кетеді ғой. Визаң болды ма? Болған жоқ па? Визаны жақында алдым ғой, 1 жыл болды. Бірақ бармадым. Уже карьераны сол UFC-ге сөйлесіп атқан кезде, сол кезде виза алдым да. Одан сөйлесті да, сонымен болмады, сонымен өзімде, короче, тағы жарты жыл күт деді ғой, короче, маған. Это может уақыт жоқ уже. Айтпақшы, қазір жақсы мүмкіндік бар ғой. TAF деген естіген шығарсың. Али Бидер сол жаққа кірді. Сол жақта 57 және 77 деген салмақтар болады деп. Найзаның чемпионы Донченко сол жаққа тоже кірді. Саған шыққан жоқ па? Мүмкін менеджер айтқан жоқ па? TAF деген Ultimate Fighter'ге, короче, шықты ғой. Еще мен оған не өттім ғой. Собеседование? Собеседование өттім ғой. Шықтық, собеседование өттік. Менде английский онша емес қой. Сонымен чуть-чуть білмеймін, сол жағынан ба, что-то не амады ғой деймін. Интересно болмады. Айтпесе мен 77-ке тоже айтқан. Осылай TAF-пен сөйлесіп атырық, там, төбелесесің ба деп. Сосын жарайды деген, егер UFC болса көрейік деп. Сонымен шықты, там, назначить етті собеседование уақытын. Өйткені бірінші этап бар екен, бірінші этаптан өттің, типа, заинтересованный, яғни, типа, енді собеседование өту керек деп. Собеседование өттім, одан кейін ответ қайтарған жоқ уже. Собеседование қандай сұрақтар қойды? Даже не помню, бар ғой, қандай сұрақтар қойды, негізі. Не сұрақ қойды, қазір вообще есіме түспей тұр, бар ғой сол. Про себя расскажи, там, про свой народ деген, примерно сондай сұрақтар болды да басында. Өзің там не үшін төбелесіп жүрсің, короче, анандай оларға более анандай ответ керек болған шығар, скорее всего, вообще там прям мен енді, может, ондай білмеймін, или фантазиям жетіп прям өзім құрастырып не қылып бірдеңе айтпасам, просто бізде проще, да, больше, да, төбелескім келді, просто төбелестім, сонымен нормально получилось, и дальше төбелесіп кеттім деген әңгіме просто, да, ондай әңгіме керек емес та оларға, короче, оларға андай бір не керек та, прямо адамдарды. Бұл менің өмірім деп, иә, прямо, мен ауырамыз, мен маньякпын деген, короче, Конор сияқты, короче. Ондай сөздерді айтпағаннан кейін ба. Донченканы Таиландта кездестірген жоқсың ба? Кездестірген, иә, істедік. Оның шанстарын қалай бағалайсың TAF-та? Енді ол былай ғой, бұл жерде бәрін подряд ұтып жүру мүмкін емес та. Бұл спорт өзі сондай спорт та, универсальный спорт болғаннан кейін, бұны
мысалы лучшиймін де, мысалы UFC-дің чемпионымын дейді ғой, например, мысалы Ислам Махачев, ол мысалы бүкіл недегі мынау әлемдегі нені боецтердің бәрін ұрып тастай алмайды, просто стиль деген нәрсе бар, стилистически неудобный болуы мүмкін да ол. Сол үшін ол смотря қандай соперник түседі да, Донченкоға, егер удобный соперник түссе ұтады, а егер неудобный болса, стиль жағынан қиын болса, может ұтылады деген сияқты. Али Бидриш ше? Али Бидриш тоже универсальный жігіт. Ол даже по стилю ғой тоже. Стиль ғой бұл жерде важно. Стильге қарай тактика құра алатын, ол да арсенал болу керек та. Мысалы сол үшін мықты мынандай базасы мощный жігіттер, мысалы оларға оңайырақ та тактика құру. Ал базасы слабый жігіттер болады ғой, жаңағыдай универсал, бірақ базасы слабый. Козыр жоқ та, короче. Или күресі жоқ, или удар кісі. Бар да бәрінен, бірақ кішкене. Сол үшін олар тактика құрып шығу керек та, но бірақ все равно оңай болмайды да, базасы мықты жігітпен. Мысалы Чимаевқа тактика құрып шықты, мысалы Уитакер. Смысл жоқ та, просто алды өзі, просто өйткен базасы күрес. Сондай момент та. Ал мысалы сенің ойынша ММА-ға қандай база ең жақсы келеді? Күрес қой. Күрес. Өйткені 70% күрестен тұрады ғой ММА. Егер сенімен, например, ол күрес алатын болса, например, да, сен уже ударкыңда жүрмейді да, сенің сильный сторонаңды выбирать етеді да. Ал мысалы базовый ударник болса, мысалы сен базовый борец болсаң, например, да, ал ол ударник болса базовый, уже сен білесің да, сен күреске барсаң, оның уже несін тоқтатасың да, ударкысын несін бәрін уже, ол сен уже қорқып тұрады, например, ударкеде. Ұрсам кіріп кете ма деген сияқты, уже психологически болған уже қиын болады да дальше. Сенде база грэплинг. Знаешь, сондай сұрақ туындап тұрды менде. Как у тебя получилось базовый грэплинг болу? Өйткені біз екеуміз құрдаспыз, бірақ мысалы мен кішкентай болған кезде грэплинг деген туралы вообще бізде понятие болған жоқ. Бізде бокс, карате, тэквондо деген сондай ғой. Сен грэплингке қалай кірдің? Қалай келдің? Грэплингке бірінші мен өзім негізі самбо дзюдоға қатысып жүрдім басында. Сол кезде мен ана жаңағы бойларды көп қарайтын да. Федордың там ана бушидо көп қараймыз. Сол жерде мен болевойларды сол жерден жасай алатын. Самбо дзюдоға барған кезде мен стойкеде қатты күресе алмайтын да олармен. А бірақ партерге түскенде сол кезде кимуранда, тот же там рычаг колена, мен сол кезде там сборник самбистерге сол кезде тартатын аяқтан. А бірақ маған оны ешкім үйреткен жоқ та. Чисто телевизордан көріп, үйреніп көруші жасадым да. И содан кейін ММА-ға келдім, ММА-да уже грэплинг деген нәрсені жай түсіне бастадым ғой. Партердің важный екенін. Ең бірінші сол тренерге келдік қой. Жарысқа шығып бастадым. Сол ММА-да жүргенде грэплингтен жарысқа шығып бастадым. Ренат Валиахметов деген қазір марқұм болып кеткен тренерім бар ғой. Сол кісіге ең бірінші залына бардық 2015-те. Сол кезде уже грэплинг уже енді өсіп атқан кез еді ғой. 2015-те. 2015. Сол кезден бастап сол грэплинг айналыстық та, сонымен сол кругта жүргеннен кейін уже дальше кете бересің уже. По идее, мне қазір есіме түсті. Кішкентай кезде ана бушидо қараған кезде, там такада, анау-мынау. Далаға шығып достармен бірге давай енді бушидо ойнаймыз. Примерно сондай болды ғой бізде. Сөйтіп өстік қой. Иә. Сен базовый грэплер болғанмен, көбісі ойлайды сенде ударка нашар деп. Қалай өзінің ударкасын қалай бағалайсың? Парға тұрмаған адамдар ойлайды ғой нашар деп. Мен де білмеймін, природно менде танаж ударып бұрыннан мықты болатын. Мен мысалы ұрған кезде, мысалы далада неде енді оны айтпай қоямын жерде, бірақ енді ұрғанымда басынан құлатадым да. Мысалы не болмайтын андай осечка болмайтын, короче. И содан кейін маған более бокс там, мен тайский бокспен де былай айналыстым, кішкене бокста былай жасадым. Сол үшін больше менде акцент именно неге болды да. Ударкеде өзім более уверен сезіндім именно за счет ударной мощи. Не за счет там техники, там арсенала или бірдеңе, в основном ударной мощи. Өйткені мен аптасына мог 2 рет мысалға тренировка істеп, мысалы ударка, а қалған 5 күн мысалы күрес дейтін. Мен ударке вообще акцент қоймайтын да. Даже бір турнирлар болды, мысалы мен жарысқа вообще ударка жасамай шыға салатын бойға. По ММА. Иә, по ММА. Вообще ударка жасамаймын, только спаррингпен күресе салам болды. Мен в основном солай істеп жүрдім. Ударке вообще мен ойладым да, по идее, андай Хабибтің бір сөздеріне тойып алғам ғой, короче. Айтқан ғой, там, если умеешь бороться, там ничего не надо деген, короче. Оған артық уақыт бөлмеу керек деп. Сонымен тұрамды ударка вообще істемеймін да, только күрес істей беремін. Грэплинг, вольный, там, спарринг, там, ММА-ский күрес, сонымен бойға шығып кететін ғой. Қазір ше, қандай тренировка жасайсың? Қазір енді бойды қойдым ғой, қанша болды? 6 ай болды ма? 6 ай? 6 ай болды, карьераны завершать етіп тастадым.
и қазір чисто вольный грэплинг. И все, болды, басқа тренировка істеп жатқан жоқ. Алтай, бірақ мен қашан Вестник ММА-да, по-моему, бір жарым жыл бұрын көргем бір грэплинг турнирінде сен айтқансың, мен ММА-ды қоям деп. Бірақ содан кейін қайтып келдім ғой мен. Жаңағы предложение түсті да, UFC-дан. Сол UFC-дан деп, сосын кейін мен қайтадан сборға кеттім да, вот соны күттім ғой. Айттым, егер сол кезде де маған айтқан кезде, мен айтқам, егер UFC-ға возможность болса ғана төбелесем, а так егер болмаса, менде уже желание жоқ дедім да, дальше төбелесуге. И сонымен тағы да просто 6 ай уақытымды сборда өткізіп қайтып келдім ғой, короче. Ал сол уақытта, сол 6 айда или ММА карьераң болған кезде ақшаны қалай табасың? Таптың? Қай уақытта именно? Именно ММА карьераң, когда еще была у тебя активная, как ты зарабатывал? Мен жұмыспен параллельно алып жүрдім ғой соны. Мен жұмыс істеп жүрдім, например. Телохранитель болып істеп жүріп, еще выступать етіп төбелесіп жүрдім да. Еще дополнительно там отдел продажда істеп жүрдім да, например. Квартираға сатып жүрдім мен мысалы. Отдел продажи істеп жүріп, еще дополнительно тренировка істеп жүрдім. Бойдың алдында кішкене там достарым, нелерім бар, чуть-чуть поддерживать етіп береді, сборға барып келемін мен айда, да, например. Кей кезде бір спонсорлар шығып қалады да, олар сбор төлейді да, дальше уже ары қарай уже андай одноразовый спонсор болып қалады да, короче. И сонымен солай как-то что-то уже ақша табылып кетеді, іздесең табылады ғой, короче. Түсінікті. Айтпақшы, телохранитель туралы бір подкастта айтқансың как раз Мишаға. Автоматчики. Что ты был автоматчиком? Ол шындық па или? Мен 5 жыл именно карьерам негізі нағыз пикін десем болады, сол жерде өлтіріп тастағым ғой. Жаңағыдай финансовый именно ақша керек болғаннан кейін, қысылғаннан кейін уже жұмыс істеп кеттік та ол кездері. Не ғой, кімде екенін айтпай қояйын, но бірақ телохранитель болып істедім 5 жыл. Сол кезде мен автомат, короче, мен автоматчик деген, короче, 3 номер, да. Мысалы, алдында главная машина болса, артында замыкающая машина, да. Сол жерде автоматчик болып, артқа неде отырасың да, короче. Енді лишний раз шықпайсың, только светиться етпейсің ғой, қаланың ішінде автоматпен. Сосын жұмысың анандай ғой, автомат құшақтайсың да ұйықтайсың ғой. Даже өз үйінде да. Жоқ, өзінің үйінде емес, машинаның артында деймін. Машинаның артында автомат құшақтайсың, ұйықтайсың, болды жұмыс сол. Бірақ сенде как положено, разрешение бәрі болды. Каждый аптасына 2 рет, например, стрельбищеге барасың, там үйренесің, полностью военный подготовканы үйретеді, там красная тактиканы еще түрлі. Өзің таңдадың ба сол автоматчик болуды, или просто саған? Жоқ, ол типа ары қарай карьерный рост қой, типа. Басында ГБР болып кірдік, ГБРден кейін там 3 номер автоматчик қылады, одан кейін 2 номер, потом 1 номер, там. Сосын бастық, сосын сол. Или может всю жизнь 1 номер болып, сосын кетіп қалуы мүмкін, да. Телохранитель деген просто не үшін кеттім, в основном деградация, да. Тупой боласың, да. Сол үшін кішкене басқаша да развиваться ету керек, или там просто біреудің өмірін өмір сүріп жатасың, да. Вот сол үшін, да. Хотя бы басқа нәрсе істеп, даже болмаса да, зато істедім деп, короче, зря өмір сүрмедім деген әңгіме, да. Сол психологический плане ішіңде, короче, непонятка болып жүрді менде. Короче, ойлаған нәрсемен істеп жүрген нәрсем сәйкес келмегеннен кейін гармония болмады да, короче. И сонымен тастадым ғой сразу. Бір қызық оқиғалар болды ма сол телохранитель болып жүрген кездерде? Қызық оқиға дейсің ба? Қызық, білмеймін, 5 жыл как будто өмір сүрмеген сияқты, короче, өтіп кетті ғой, короче, анандай момент ғой ол. Ежедневная рутина болады, вот сондай ғой. Вот сол да, вообще анандай воспоминания, не анау-мынау жоқ та, короче. Просто каждый день жұмысқа барасың, например, бардың, ұйықтадың, тұрдың, обед іштің, қайттан ұйықтадың, тұрдың, қайттан кеттің, келдің, короче, сондай рутина да просто. Бүкіл боецтерде, либо охрана, либо тренер, либо телохранитель. Получается, ты не советуешь идти в телохранительство? Вообще, да, ол уже, айтып тұрмын ғой, ол уже сен біреудің өмір сүресің ғой, короче. Сен как расходный материалсың ғой. Біреудің арманын, короче, орындауға жұмыс істеп жүрген, короче. Сен сол үшін туылдың ба деген өзіңе вопрос қойып көр да болды да. Сен сол үшін мамаң туды ма дегенде. Түсінікті. Енді қайтып грэплингке оралайықшы. Бізде бір соревнование болды, Аига деген. Сол жақта сен шықтың. Годи Дасаев болды, Артем Резников болды. Қалай екен біздің ММА жауынгерлердің грэплингтері? ММА жауынгерлері уже более неудобный болады ғой тоже. Өйткені олар грэплер сияқты күреспейді да көбінде.
жерде мысалға маған ыңғайсыз болғаны, мысалға ол жерде менде мынандай момент болды. Менде бір аптадан кейін бой болды да. Бұл турнир негізі бір ай бұрын болу керек болған. И менде бір айдың ішінде, мысалы, Алашбайда сол кезде бой болды. И бұлар, короче, уақытын созып келеді да, последний мен уже весогонкаға түсіп кеткен кезде турнирді ұйымдастырады да. И сосын кейін айтады, маған еще 77-ге біз келсеміз, олар тұрады да, 77-те ешкім болмай жатыр, звездный состав 84-те, давай 84-ке күрес дейді. Сонымен енді жаңа төлегенді жақсы араласқаннан кейін, еғаннан кейін, давай дедім да, күресек, давай, 84 болса 84. Маған проблема жоқ дедім, в принципе. Сөйтіп күрестім, ол кезде салмағым 78 болып тұрды. Мен даже взвешивание бармадым ол кезде. Салмағым 78 болып тұрды, и яндай уже спатта екен көрініп тұрды, короче, шаша қалдым да. Гойтимен күрескен кезде шаша қалдым, сол бірінші круг екеуміз бердік, короче. Ештеңе істемеді бір-біріне, короче, экстра раундта жаңағыдай, короче, өтіп қалдым да. Балмен, по-моему. Иә. Сол дополнительное времяда. Сосын Гойти Артеммен шықты, по-моему, да? И Артемнан ұтылып қалды ол. Иә. Повольно екеуі күресті, чисто өйткені екеуі де грэплер емес қой. Иә. Екеуі де вольник да. Енді келесі наматтан Гойтиді күтемін, деймін, реванш керек ма. Бақшы жақсы күрес болушы еді. Иә. Гойти дайын болса, мен дайын ғой. Иә, бірақ Гойтида қазір титульный жекпе-жек Fight Night'та болады. Датасын білмеймін. Бірақ кіммен? Буторин емес, Буторин и еще кто-то. Сол чемпион ғой, сол дивизиондағы чемпионмен. Вот реванш туралы айтсақ, сенің досың ғой, иә, кім? Артем Резников. Қазір Юсуф Раисовпен шығады. Сен дайындықта болған жоқсың ба Артемнің? Жоқ, мен дайындықта болмадым. Өйткені уже бойды қойғаннан кейін вообще кішкене чуть-чуть бойдан кеттім да, кішкене анандай психологический момент болды, чуть-чуть форманы поддерживать ету үшін только качкеге бардым, кішкене качаться еттім. Бір 3 ай ма, и салмақ жинап жердім да. Салмағым сол 84-85-тен 96-ға дейін көтеріліп кетті 3 айда. И сонымен не то что күрескен лишний қимылдасам шаша қалдым. Сонымен қазір енді формаға кіріп жатыр, мен қазір келесі несіне дайындығына көмектесуге болады негізі. Егер бойға келсем, бұл жерде енді бұл боецтер уже сформировавшийся дейді уже, қалай десе қазақша, қалай десе уже қалыптасқан боецтер уже, қалыптасқан боецтер. Бұл жерде уже екеуі де новый ештеңе көрсете алмайды да. Бұл именно кім лагерьді жақсы өтті, кім тактически жақсы подход жасайды, психологический и тактический жұмыс, сол өтеді да. Болды. Бұл жерде қазір бұлынша уақыттың ішінде Артем да прям бір жинап жүрген жоқ, там Юсуф та тем более жинап жүрген жоқ. Дәл сол навыктармен просто тактиканы кім бұл жолы қалай құрады, сол ғой. Уже шахматы ғой. Бір қызық нәрсе, Юсуфта да және Артемда да бір какой-то команда жоқ та, бір специальный тренер, бас тренер да жоқ. Сенде сол бас тренер болды ма ММА-да жүрген кезде? Менде де тренер болмады сол. Вот бір жағынан сол да. Тоже ошибка негізі жас спортсмендерге. Егер тренер болмаса, адамға дальше өз-өзін адам андай ғой, өз-өзіңді қинай алмайсың да, дальше чуть бірдеңе болса уже тоқтап қаласың да, короче. Сол үшін ол тренер болғаны маңызды да, спорттық карьерада. Өйткені ол да дисциплинаның бір түрі да. Ол саған дисциплинировано, мысалы, айтқан нәрсесін тренер еще более-менее авторитетный болу керек та, который саған сөз өтетін. Егер тренерді сөзін серьез қабылдамайтын болсаң, одан смысл жоқ та тоже тренерден. Сол үшін де тренер таңдағанда более андай наставник сияқты болу керек та тренер. Не то, что ол сенен жағандай да, көбісі ойлайды, мысалы, Америкаға бір барып келіп, иногда боецтер ойлауы мүмкін да, типа, ой, мен мықты тренермен істедім, мына тренердің уровень өсіп кетті дегендей. Ол жерде, мысалы, тренер ол не обязательно сенен, мысалы, уровень жоғары болуы да. Ол саған просто наставник сияқты уже дальше уже сені организміңді сені сезетін тренер болса, жақсы да. Ал сен қалай дайындалдың, қайда дайындалдың? Менде де тоже андай эксперименттер көп болды да, содан кейін чуть-чуть иногда весогонкамен проблемалар болды, например. Әр нәрсені көрдім, например, да. Заранее бір четкий менде не болмай қалды ғой басында.
тренировочный лагерь четкий болмады да. Подготовкада иногда мысалы мына подготовкада басқа методикамен істесем, например, даже физически функциональный жұмыс, мына подготовкада басқа методикамен, мына подготовкада басқаша вес қосам, мынада басқаша қойып көремін, короче, солайдан өзіме экспериментировать еттім ғой, бір сөзбен айтқанда. Әр залға барасың, әртүрлі методика қолданып көре бересің ғой. ACA-ге кіріп көрген жоқсың ба? Өйткені қазір мысалы Артем ACA-де жүреді, постоянно айтады, гонорарлар жақсы. Сол жақта даже жауынгерлері де мықты да ACA-де. Условиялар жақсы, постоянно турнирлер әр ай сайын өтеді, айына 2 рет даже кей кезде өтеді. Сол жаққа бару ойлар болған жоқ па сенде? Вот жақсы деген именно қаншалықты жақсы ол. Смотря қанша гонорар алады. Сол да. Ол жерде басында мен неған кезде маған типа предлагать етті да, өздері предлагать еткен типа 2+2 предлагать етті 4 бойға. Қай жылы? Осыдан 1 жыл бұрын ғой. Сол кезде Артем айтқан маған, давай 5+5-ке сөйлесіп берейін деп. Типа мен кіргізіп берем, менде былай общением бар дегенде. 5+5 деді ол кезде. Бірақ 5+5-ке де тоже не стоит болды. 4 бой 5+5 и шаг $1000. Келесі контрактқа. Бір бой ұтасың, короче, 6+6, бір бой ұтасың 7+7, короче. Солайдан ұтасың 4 бойға, короче. Сонымен тоже қызық болмады ол, короче. Гран-при ше? Гран-при болды ғой оларда. Как раз таки Артемнің салмағында 71. Ол сенің салмағың сол. Гран-приге ол уже со жақта төбелесіп жүрген боецтер далы ғой. Лигадағы боецтер ғой. Сонда бір ойлар болған жоқ па, осы местный лигаларда пояс алып, сосын уже чемпион ретінде, мысалы Донченко сияқты, басқа проекттерге, басқа лигаларға мүмкін шетелдерге барып, уже чемпион ретінде. Мен сол Найзаның поясын бұйырмай кетті ғой, не керек маған, короче. Қанша сұрадым да, например, алдында басында фанель чемпион болып тұрған кезде фанельдан сұрадым, например, фанель сұрадым қойда. Сонымен ол ұтылып қалды да, орнына Илдар келді да. Илдармен кішкене общение ұстағаннан кейін екеуміз төбелеспейтін болып шештік та. Негізі одан кейін Илдардан кейін Магомед Кабардиев чемпион болып кетті аяғасын. Сосын Кабардиевті шақырдым, ол шықпады, короче. Сонымен сол пояс бұйырмады ғой. Последний раз Таиландта бір рет сборда жатқан кезде мен 2 ай просто Кабардиевтің ответін күтіп жаттым да. Лигада өзінің сөзін өткізе алмай ма білмеймін, ол жоқ, просто ответін айтқыза алмайды. Мысалы любой, мысалы маған звондаса, мысалы лига төбелесесің, төбелеспейсің просто. Или жоқ деп айтуға 2 ай керек емес қой. Ол 2 ай не ойланасың ол жерде? Нам надо подумать дейді да. Просто төбелескісі келмеген отмазка ғой просто. Жайсыз айтқанда. Ал фанельмен неге жекпе-жек болған жоқ? Қазір мен есімде. Фанельмен де тоже лига бергісі келмеді, просто и все. Максимально алып қашты и все. Қазір мысалы, Донченко чемпион болды ғой. Донченко поясын қалдырды. Енді сол пояс вакантный. Енді сол мүмкін қазір претендент Темірлан Сарлапов деген Қостанай Арлан ММА тим жауынгері. Мүмкін сен қазір 71 жасай аласың ба негізі? Қазір уже бойға шығасың ба деп сұраса. Қазір енді бойды қойдым ғой енді, бірақ білмеймін, қайттан басына ол қайттан уже өзіңнің принциптарына өзің қарсы келген сияқты боласың да, короче. Жаңағындай қайттан уже ол жерде уже дальше UFC-ға поясын алғаннан кейін бара аласың ба дегенде ой ғой. Мысалы, қаншама Найзаның чемпиондары бар, қаншасы ары қарай кетті. Былай статистика бойынша қарасаңда, қаншасы. Вот қаншама чемпиондар болып жоқ болып кетті да, например. Қаншама чемпион бар, например, қазірде де бар. UFC-ге бармай қалған жігіттің айтып отырсың ғой. Былай ары қарай дальше продвигаться ете алмай, сол жерде төбелесіп, кейін ұтылады, дальше қалады. Примерно сол уровеньде қалып кеткендер. Просто қазір ойлап отырмын да, жақсы мүмкіндік болып жатыр. Пояс уже ешкімді шақырып, қажет жоқ, пояс вакантный. Чемпион жоқ, и мүмкін қазір шығып, осы поясты алып деген ой ғой. Жоқ, егер предложение по идее түссе, в принципе, ойланып көруге болады ғой да. Сосын Фанельмен сенде бір история бар. Фанель қазір өткен жылы Қазақстанға шулатып жіберді ғой. Неде Абасовпен шықты, сосын Хейбатимен шықты, и можно сказать такой самый Қазақстанда шыққан ең танымал болған жауынгер ғой. Сонымен историяң бар. Ол история өтіп кетті ма, или мүмкін уже ничего личного, или чисто бой деген ойларың? И ол шығатын болса сол кезде де төбелесетін еді ғой. Қазір енді білмеймін, енді уверенность жинап қалған шығар, может. Қазір ойлай ойы болады шығар, қазір мысалы шығам деген. А так маған уже айтып тұрмын, мен бойды қойғаннан кейін особо қызық емес та негізі. А так предложение түссе,
ұра беремін ғой любой момент. иә, ол мүмкін ММА қатты уақыт керек көп, сосын жаттығу керек, өйткені аспекттер көп қой. Қазір ең популярный нәрсе бар, бокс. Фаниль бокста қазір шығады февраль айында. Сосын кулачка бар. Сол жақты қалай қарастырып жатсың ба? Ол жақта да жаңағыдай ғой, күрес деген более анандай да, по-любому денсаулығыңды қатты тастамайтын спорт да. Онымен айналысып жүріп, дополнительно бизнеспен айналыса беруге болады да. Ал бокс не деген, ол жерде біріншіден жаңағыдай ғой, денсаулығыңды тастайсың, и дальше уже басың істемейді, уже бизнесте де жолың жүрмейді. Пробитый боласың дейді ғой. Сол үшін, мен кулачки деген нәрсеге вообще даже қанша төлесе де уже бармаушы едім просто. Ол денсаулықты жаман тастайсың да жерде. Кулачкада ма? Сол үшін кулачки деген нәрсеге вообще бокс ше? Бокстан енді где-то что-то көруге болады енді, как спарринг сияқты өзің уровеньде бір боец тауып берсе, мысалы бокста сол болады. Супербой жасауға болады мысалы. Қазір All-Star'да Қуат Хамитов пояс алды. По-моему, тоже салмақтарын бірдей. Не пояс алды ол? WBC что-то. WBC-ның поясы ғой. Ол официальный пояс па, или так мен ойладым, просто так бере салды, чем пояс деп. По-моему, ол белгісіз. Ақпаратта менде жоқ мысалы. Бірақ ол мысалы, енді бір пояс қой, тоже. Медийный болса, может быть, медийный пояс какой-то. Сол қызық па саған? Жоқ, бокста сол болады, Қуаттармен, например, жақса берсе, конечно, ондай бокстан қашпаймыз, ол жерде уже ақша зарабатывать ету керек болды. Солған ары қарай, потому что карьерный рост деген нәрсе жоқ та ол жерде уже. Дальнейший үлкен гонорар аламын деген, одноразовый проект, просто All-Star'ға шығамыз, бокстасамыз болды. Чисто на один раз. На пару раз. Басқа интересный вариант болса былай боксасын. Дальше ары қарай шығып, например, боксерские профессиональные ринги или там хардкор боксинг бірдеңе, там ол қатты не емес та, цель емес та. Потому что бокс менке емес қой, базовый боксер емеспін да. Базовый боксермен қойса, мен по-любому ұтып тастауым мүмкін да. Фин ол база. Мысалы базовый боксер, мысалы күреске, грэпплингке, намат реслингке келсе, например, базовый боксер ғой, по-любому шанс жоқ та. Қанша күрес істесін, мысалы 1-2 жыл. Шанс жоқ просто. Я удивлен, что ты говоришь, что кулачка прям вообще қарсы болатсың да. Өйткені мысалы намат, тем более наматпен жұмыс істедің уже, я. Намат үлкен жұлдыздарды Россияда жүрген кулачниктарды мына жаққа алып келіп жатыр ғой. Кім Расул Мырзаевқа шығады. Сосын кім Исатан Доуский, короче, көп қой олар. И маған таңғалдырды, что ты не хочешь там выступать. Ол айтып тұрмын ғой, мен базовый ударник емеспін да. Маған особо қызық емес ол жерде. Мысалы, ол жерден түсінемін енді прямо гонорарлар, прямо весомый гонорар төлеп жатқан болса, мысалы, неде барнаклда денсаулық тастап жатыр. Білесің ғой, кулачка? Иә, барнакл. Ол жақта денсаулық тастап жатыр да, но бірақ гонорарлар соответствующий да. $1 миллион алады, например, да. Нелерде бар шығар енді аз алатындары да, но бірақ в основном звездалары, например, сондай гонорар алады да. Ол же соответствующий, например. Оған кейін, мысалы, денсаулығың даже жөндеп, дальше уже жағдайыңды өзгертуге болатын нәрсе да. Мына жерден бір $5-10 мың ондай денсаулық тастауға мен дайын емеспін. Просто қызық емес ол. Мен ол жерде не то, что ол бокста самайды емеспін. Өйткені ол да кәдімгі ММА-ский перчаткамен шығып жатыр ғой, например, шенгертпен. Ол проблема емес. Просто жаңағыдай да, ол суммаға денсаулығымды тастауға дайын емеспін да, просто все. Просто ойлап жатырмын да, сенде мысалы аудиторияң бар. Біз Найсада подкастта отырған кезде постоянно Азамат Бақытов туралы сұрайды. Әр подкасттың астында Азамат Бақытов, сенде аудитория бар, жанкүйерлер бар. Сен адамдарды, мысалы, стадионға алып келе аласың. Және де сен сол үшін жақсы гонорар да сұрай аласың да. Сол да маған қызық. И намат бір какой-то проходной байстер бере алмайды. Мысалы, они сейчас тоже такой, знаешь, за профспорт. И танымал жұлдыздарды алып келген кезде сен медийкаң одан аса өседі деген ойларым ғой менде. Жоқ, перспективаға деп тұрсың ғой сен, дальнейший мысалы одан да көбірек табуға дегендей, например. Тоже обсуждать етуге болатын нәрсе ғой, негізі айтып тұрмын. Оны да дальнейший былай қарау керек та маған да. К чему бұл риск қой, любой рисктің артында не тұрады, например, да. Оның вознаграждениесі қалай болады. Примерно обсуждать етуге болатын нәрселер ғой. Тем более сенде природный
мощь бар дедің. Жоқ, мен ол неден кулачкадан қорықпаймын, ол да стойкіден, например, мен боксерлермен де тұрғам, например, қаншама тайбокс уровеньдегі тайский боксерлермен, например, ол маған қатты проблема создавать еткен емес та, в принципе, болады да. Ну, жаңағындай да, енді по-любому бокс болғасын пропускать етпейтін боксер жоқ қой, даже Майвезердің өзі пропускать етеді да, Головкиннің өзі пропускать етеді, а бұл жерде кулачка да, короче, ол денсаулықты алады да, ну, шенгерді. Өзің қалай ойлайсың, өз өзіңді ММА-да 100% асыра алдың ба, 100%-ға? Жоқ, мен ММА-да карьерам практически раскрываться етілмей қалды ғой, короче, болды ғой, бер жағында қалып кеттім ғой. Білмей, ол енді дальше енді ана причина да разный нәрсе айта беруге болады да, там где-то что-то болмай қалды, үйтті бүйтті деп. Өзімнен де бар шығар, может, білмеймін, или солай басыма жазылған солай шығар, білмеймін ғой мен оны. Дальше көреміз енді әлі де. Соған өкініш жоқ па? Жоқ, ештеңеге өкінбеймін. Ол опыт та маған бір жағынан. Мен даже қазір бизнеске келген кездің өзінде де, мысалы, екі нәрсе болып көрінгенмен через призму спорта өтеді да, любой нәрсе. Оказывается, барлығы кез келген нәрсе ұқсайды екен де бір-біріне. Просто мына жақта мысалы спортта қалай істедім, мына жақта қалай істедім деген. Через призму спорта өткізсем маған оңайырақ даже. Мен өйткені ол жақта қалай уровеньге жете алатынымды, немді уже примерно планымды білемін да. Мына жақта да примерно сондай план составить етіп, дальше двигаться етуге болады. Мысалы мен психологиям уже чемпионский психология, например, да. Қалай өзіңде именно трудностьтарда қалай не істеу керек, қалай реагировать ету керек, вот сондай моменттер ғой енді. Пока енді ойымды четко жеткізе алмай жатырмын андай. Түсінікті. Ал хардкорда сенде, по-моему, контракт бар ғой, иә? Хардкорда контракт болды, иә. 4 жекпе-жекке. 4 бойға болды ғой, иә. Сол олар хабарласқан жоқ па? Олар хабарласады, когда мен Найзамен или Октагонмен бір рет бой беріп қалды, маған төбелесесің ба деп. Сол кездерде хабарласқан бір-екі рет. Олар маған рұқсат бермейді да, только за пояс қана төбелессең рұқсат береміз дейді. Найзада за пояс қана төбелессең рұқсат береміз деген. Найза пояс береміз деді да, одан кейін пояс бермей қойды да, басқа біреулерді тығып бастады да. Хардкор оған келіспейді, короче. Олар, короче, осы бой төбелессең одан кейін пояс береміз деген әңгімелер болды. Октагонда бой береміз деп, короче, бір-екі бой өткіз, сосын пояс береміз деп олар да, короче, тартты да. Хардкор өз поясты берген жоқ па саған, жекпе-жек пояс үшін? Хардкор бермеді сол поясын. Олар да жағындай ғой, өздеріне выгодный боецтерді, короче, максимально қорғайды ғой. Төбелестіргісі келмейді просто. Өйткені оны да түсінуге болады, ол да как бизнес болғасын, ол да как проект да. Мысалы, оларға ақша көбірек табу керек, көбірек просмотр жинау керек, например. Олар оған вложиться етіп жатыр да, например. И мен сырттан келем да, непонятно, оны ұрамда чемпион болам да, мен айтам да сразу, мен сендерде төбелеспеймін, дальше кетем деп. И оларға тоже видно да болды. В общем, любой лигада сол да, олардың өздеріне выгодно боецтерді продвигать етеді да, короче, өздерімен жұмыс істейтін дальнейшем. Сондай момент. Олар Алматыға жиі келіп тұрады ғой турнирмен. Осы өткен жазда келді. Саған бір ұсыныс болған жоқ па? Жоқ, ұсыныс жасайды постоянно. Келетін кезде төбелесесің ба деп сұрайды былай. Мен бойды қойдым деймін, болды, төбелеспеймін деп. Бірақ сонда да қайта-қайта келген сайын сұрап жатады, короче. Сол ұсыныстарда қандай аттар болды? Ат жоқ, просто төбелесесің ба дейді, ат дальше болады ғой уже. Есімді уже дальше іздейді, кіммен төбелесесің. Так қаншама сол бой іздедім ғой мен алдында, бір бойдан кейін келесі бойда уже сол 70-дің боецін берем деді, ол одан кейін шықпайтын болып секіріп кетті, одан кейін басқа бір-екеуін предлагать етті, короче. И олар секіріп кетті, одан 77, одан 84, короче, вес үлкейіп бара жатыр ғой, уже айтам мен 70-ке төбелесейін да, короче, өз весіме берсеңдерші деп. Сонымен келіспей қойды көбісі. Үлкен вестерді береді, үлкен вестермен само собой мен рисковать етпеймін да уже. Солардың гонорарлары біздің лигалармен салыстырған кезде көбірек бар или бірдей ма? Жоқ, даже мен ол жерде вообще аз алдым, например. 100 плюс 100 деген. Ол теңге ма? Рубль. $1000 плюс $1000 ғой сонда. Жаңағындай да, олар өздерін преподносить етеді, біз медиа лигамыз деп. Бізден сен ақша емес, медиа зарабатывать етесің деген. Сондай немен, бірақ медиа боецтер шықпайды да. Өйткені медиа боецтер ақша зарабатывать етіп жүрді, жерде медиа етсін. Бір-біріміз сапада жетпейміз да, короче. Сондай ғой.
Бірақ өзіңе медиа көтердің ба сол хардкорға шыққан кезде? Қалай көтер бір-ақ бой өткіздім енді ол жерде де прям яркий болмай қалды, өйткені мен жаңағындай ғой, карьерамды қойып кеттім деп кімге Мишаға не бергеннен кейін 6 ай мен тренировка істемей қойдым ғой. И сөйтеді да жаңағы спонсор болады да аяқ астынан хардкорда бой дейді да, короче бір неде. Сонымен оның алдында айтпақшы ол. Оның алдында сол кезде мен 6 айдай спортты қойып кетемін, короче жұмыс істеп кетемін. И сол кезде бой дейді да, хардкор там мынау төбелесесің ба деп сборға жібереміз дейді да. И тренировка істемей 6 ай Таиландқа барамын да, 1 ай тренировка істеп бойға шығып кетемін ғой. Әлі навыктарым келмеген, еще 2 апта акклиматизация өтемін ол жерде. Бірінші рет Таиландқа барып тұрмын еще. Менде жаңағындай ғой, короче, эксперимент жестко жасаймын ғой, короче. Риск жасап жібере саламын да өзімен өзі, короче. Сонымен 2 апта, практически 2 апта тренировка істеп бойға шығып кеттім ғой. И күресем уже өзім шаршап жатырмын да, сезіп жатырмын уже. Осы Алматыда болған решение. Еще оның салмағы ауыр болды да. Короче, ол 77-ні боец дейді, бірақ 77-ге салмақ қумағам дейді негізі өзі. Короче, екеуміз 80-ге келісеміз, мен салмағым 83 болып тұрды. А оның салмағы 93 болып тұрды бойға. Екеуміз 10 килограмм разница болды. Сонымен кішкене қиын болып қалды да, сол кезде маған еще формада емес екенім көрініп қалды да. Менің достарым 99 раунд дүкеніне үлкен алғысымды білдіремін. Осындай ММА перчаткиді ұтысқа бергені үшін. Оларды ұту үшін комментарийге дұрыс жауапты жазыңыз және қасыңа міндетті түрде өзіңіздің Instagram парақшасын жазуды сұраймын, өйткені мен сол арқылы сізді таба аламын. Және де 99 раунд дүкенінде Engage Food үйсін алған кезде осындай ММА перчаткиді сізге тегін береді. Сосын сен сборды Таиландта өткіздің, сосын, по-моему, 1 или 2 рет неде Дагестанда Абдулманап Нурмагомедов мектебінде болдың. Негізі сол мектепке кіру қиын нәрсе ғой. Любойын ала бермейді өзінің мектепке, өз тренировкаларына. Сол жаққа қалай кірдің? Ол жаққа таныстар арқылы сөйлесіп, Хабибқа или Шамиль Завуровқа шығу керек. Қалған ешкім шешпейді ол жақта. Сол екеуіне шығып, содан кейін барып кірдік, қайтып 3 күн кіре алмай жүрдік. Ол кезде менімен бірге кімде барған тон? Азат Мақсұм мен Абай Жалал деген. Иә, точно, үшеуің барғансың. Ол үшеуміз барғанда ол бірге үшеуміз барамыз деп барған жоқпыз. Короче, самолетте жолығып бардық қой. Соған дейін айтпаса білмегенбіз бір-біріміздің баратынымызды. Самолеттің алдында, короче, естідік те, сонымен бардық бірге. И содан кейін, короче, анаған шықтық, сонымен бір 2-3 күн кіре алмай жүрдік те, сонымен кірдік қой 2-3 күннен кейін. Қалай екен тренировкалары? Тренировкалары анандай да, ол жерде даже тренировкасында прям бір отличие анау-мынау деген жоқ та. Обычный тренировка біздікіндей. Просто ол жерде уже ментальность, уже психологически уже балалар уверен жинап алған да. Неге? Өйткені ол жерде бір залдың өзінде қаншама чемпиондар жүр мысалы. Бүкіл қандай калибрда боец керек, мысалы, ACA-дің чемпионы, One FC-дің чемпионы, PFL-дің чемпионы, Bellator-дің чемпионы, UFC-дің чемпионы, бәрі бір залда жүр. Еще бір чемпион емес, бір ACA-дің да мысалы 2 чемпионы жүреді. Там One FC-дің 1-2 чемпионы деген дейді. И содан кейін олар солармен істеп көргесін, олар чемпиондармен істеп көргеннен кейін олар психологическим уровне просто ментально жоғары тұрады. Как раз Махачев кімге айтқан? Майти Маусқа подкастта. Бүкіл боецтер тренировканы жақсы жасайды. Все пашут. Бірақ ең маңыздысы окружение. Егер сенің окружениеңде чемпиондар болса, сен де өсесің деген сияқты ғой. Все хотят побить чемпиона, и поэтому ты растешь деген сияқты ғой. Сол айтып тұрмын. В ментальном плане оларда уже уверенность жинап алған да. Олар уже білет та ол андай не емес екен, оларда бастарында андай не жоқ та, барьер жоқ та. О, бля, мына UFC-дің боесі, ол чемпион деген, короче. Істеп көргеннен кейін түсінесің да. Мен де мысалы сол сбордан үйренгенім сол болды да мен. Ол жақтан күрестінде мысалы уровень балалар жақсы да, уровень жақсы балалар бар мысалы күресінде уровень. Просто ол жердің методика тренировок в основном объемға жұмыс істейді да олар. Ежедневно, главное, қалдырмау керек та, короче. Ежедневно олар 1 сағат минимум күресу керек. Ежедневно. Ол жаңағында привычка деген сияқты, ол как дисциплина дейді ма, даже он. Короче, ежедневно, короче, тренировка. И объем жинайсың да. Сен, мысалы, борец, олар көбісі базасы күрес болғаннан кейін, ежедневно, короче, бір тренировка күрес жасайды 1 сағат.
Ал мысалы егер мен, например, мына жақта ММА-шік болсам, бізде ММА-шіктер қалай істейді мысалы? Бір күн мысалы аптасына 3 күн ғана күрес жасайды, қалған күндер бокс істейді, тайский бокс істейді, там ударка где-то что-то да. Аналар каждый день күрескеннен кейін олардың объем тренировок көп болады да. Мысалы ол бір айда, например, каждый день тренировка істесін, аптасына 5 күн тренировка істесе күрес. Бір айда мысалға ол 25 күн почти тренировка істейді да. Ал мынау бір айда 12 тренировка істейді. И бір жылға шаққанда ананың объем тренировкасы көп болады. И соны күрескен кезде уже классы уровень көрініп қалады. Тем более оларда еще залдың ішінде конкуренция қандай, күресте. Еще конкуренция бар да. Вот сондай. Сол залында сені біреу таңғалдырды ма? Мысалы, Таиландта ешкім сені никто тебя не удивил. Ал сол залда ше, Хабибтің залында. Хабибтің залында да мықтылар көп болды. Көбісі мен істедім тоже. Таңғалдырды дегенде прям таңғалдырған ешкім жоқ. Но бірақ анандай болды да, уже жақта маған уже мен ұталатын біреулер болды уже. И бой беретіндер көп болды да. А мысалға Таиландта жүргенде көбінде ұтатын адам редке болатын да. Ол тоже ұтатындар енді кішкене вес үлкен бірдеңе болып қалмаса, а так Хабибтің залында именно уже ұтатында бір-екі балалар болды, уже күресінің уровень жақсы, например, да. Вот соларды уже кейіннен уже мен ұтып бастадым да, уже мен соңына қарай, өйткені мен де күресім үйрене бастады деген сияқты да. Басында қиын болды екен үшін, өйткені прям 5 раунд деген ол жақта, короче, былай болатын, неге спарринг күні болады, короче. Барасың, разминка жасайсың, и 5 раунд, короче. И 5 раундта андай слабый дегенмен істемейсің ғой, короче, мощный 5 баланы қоясың, короче. И каждый раундта уже как будто не алатын сияқты, жүрегің аузыңа шығатындай ғой, короче, уже все қазір өлетін сияқты, уже бол тоқтатайын деп ше, короче. А бірақ қайтадан шыққан кезде уже қайтып өзің темп қосып қайтып кете бересің да, короче. Өз-өзіңе психологически, ментально жестко не береді, заряд береді да. И сонымен еще кейіннен үйренесің, еще соны 5 раунд біткеннен кейін 5 раунд, короче, положениеден күрестіреді да еще. Ол жақта да анандай ғой, жай бүйтіп бір-бірімен әңгіме айтып жүріп күреспейді да, короче. Өйткені пахать етуге келген, ана залдың атмосферасы сондай да, короче. Ана жерде пахать етуге келмей до конца күреседі, короче. Каждый бір-біріне ұтылмауды ойлайды, короче, ана жерде сондай конкурент да, короче. И тағы қырыласың да, короче, 5 раунд. Сол жақтан и соңында планкіге тұрғызған кезде уже қолдарың дірілдейді. Уже қолдарың қақсап кетеді. Сол жақтан оралған кезде өзінің тренировочный лагерінде бірдеме өзгердің бе сен? Акцент больше күреске қоя бастадым содан кейін. Еще больше күреске акцент көбірек, күреспен көбірек жұмыс істей бастадым, например. И спаррингте көбірек күресуге тырысып бастадым. Өйткені спаррингте бұрын жүре беретінбіз да, былай жүріп где-то бір-ақ рет күрес қоясың, қайтып жүре бересің да, короче, бізде өйткені қатты ұрмайды да бір-бірін. Бізде мына жақта қазір Fight Club'та істеп жоқ бала, сөйтіп үйреніп алғанда оларда. Спаррингте жай былай комфортно для себя, ол как спарринг сияқты, спарринг деген бой сияқты, ол жерде сен стресс алмайсың да. Спарринг, мысалы, ол самый приближенный вид тренировок именно бойға да. Сол үшін сен ол жерде, сенде полный атмосфера бойдағындай болмаса, сен мына жаққа шыққан кезде по-любому андай төбелесе алмайсың. Получается, бұған дейін бізде как будто спарринг емес, отработка сияқты болды ма? Жай істеп жүресің да, короче, анда-санда былай күресіп қоясың, былай. Сондай да. А ол жерде, мысалы, чтобы сен именно кардионды жақсы не істеу үшін больше көп күресесің да. Мысалы 5 раунд болса, мысалы 1 раунд болса, 5 минут болса, 1 раундта минимум 3 минут, короче, күресуің керек та, 4 минут. Күресесің, именно сенде выносливость, именно борцовский выносливость жоғары болады да. Сол кезде бойдың кезінде ненде жақсы болады да, мысалы, ударник болсаң да көбірек күрессең, например, сен күрестің несіне мышцаларын үйренеді да, тренировкасына, и стойкіде де төбелесе аласың да. Ал егер сен күрестің мышцасына үйренбесең, сені бір-екі рет астына басады, тұрған кезде уже қолдарың жүрмейді. Уже сен ударкадан смысл жоқ да. Хабиб бойды қойған кезде тренер болып кеткен. Сенде сонда ой болған жоқ па? Хабиб сияқты тренер болса, болады да, Хабиб больше анандай ғой, профессионалдарға тренер болады да. И тонкостьтарды үйретеді, кішкене более наставник сияқты да. Ал ол андай новичоктарды, жас балаларды алып база қоймайды да. Маған да вот именно сондай ұнамайды. Жас балаларды, мысалы, басынан бастап былай тәрбиелегенше, например, база, ол ондай бір ұзақ, бір кропотливый, оны не каждый істей алады. Айтады, мықты спортсмен, мықты тренер емес деп. Вот сол жағынан да, короче, мен спортсмен болсам да, мықты тренер қиын да, короче, маған анау жұмыс маған скучный да, короче. Балаларды кішкентай кезінен ба өсіріп. Вот сол, короче, қиын жұмыс да, короче, маған. А так, егер дайын балаларды ары қарай продвигать еткен, ол ұнайды больше, например.
дальше опытымен бөліскен, тонкостары где-то что-то, мысалы, тактический там адамды разбирать еткен боецтер, например, тактика құрған, например, маған тоже по душе, да, более. Ұсыныстар болды ма? Бізде қазір Алматыда мысалы қаншама залдар тең бар, Триумф бар, біраз залдар ғой қазір Алматыда. Алматыда даже Қазақстандағы біршама залдар неде бар. Арлан бар, сосын Еркін күш бар. Дамып жатыр да біздің командный жұмыста. Сол жақтардан ұсыныс мүмкін болды. Жоқ, ұсыныс дегенде особо ұсыныс болған жоқ, былай енді мен өзім барып былай иногда не қылып тұрамын, опытыммен бөлісіп тұрамын, балалармен, жастармен, там өзіңе де қызық болған кезде барып тұрамын залдарға. А так өзімді как тренер есебінде көрсетпегеннен кейін уже ондайда ұсыныс та болмайды, өйткені мен ешкім тренер есебінде білмейді ғой. Ал енді қазір Азамат Бахытов немен айналысады? Ешкім білмейді. Ол жұмбақ деймін. Мен қазір енді немен айналысып бастап жатырмын, енді намат реслингте күресіп жүрмін деймін. Строительствомен айналысып бастадым қазір. И дополнительно личный бренд раскачивать етуге тырысып жүрмін енді максимально. Бірақ бұйыртса, чтобы бизнесті раскачивать ету үшін по-любому медиа керек екен ғой, сонда айналып келгенде медиаға тіреліп жатырық қой. Қиын емес па, мысалы, сенде қазір личный бренд туралы айтсақ, сенде личный бренд ол спортсмен ретінде дамыған ғой. Енді сен осы бағытты өзгертесің бе, недвижимость, ну, как бы, то, что ты будешь заниматься недвижимостью, или ол бірге жүре ма? Екеуін бірге алып жүремін ғой, скорее всего. Екеуін бірге алып, екі жақтан дамытам да. Мына жақта личный брендтің плюстары көп қой енді. Личный бренд ол өзіңе дальнейшем керек болады да. А недвижимость именно қандай салада сен? Строитель или перепродажа или қандай? Строительство жағындамын қазір. Именно стройка именно жилых комплексов. Алматыда или бүкіл Қазақстан бойынша? Алматыда пока. Алматыда. Прям енді стройка дегенде прям енді не емеспін, застройщик сияқты, бұған прям өзім соғып атқан жоқпын әлі. Пока подрядчикпін да. Мысалы, именно компания ашып, именно бригадалармен жұмыс істеп жатырмын да. Сен үшін не ауыр болды? Спортпен айналысу немесе бизнесті дамыту? Бизнесті енді стартапермін ғой, енді бастап жатырмын ғой, практически. Бірақ қиын десең, короче, ондай ғой. Қиын болады ғой, короче. Қиын емес десең, қиын емес болады да, короче. Упрощать еткен жақсы да. Маған любой нәрсені упрощать еткен оңайды да. Чем вариант. Ол адамдар айта береді да, біреуінде мына жақта қиын, там анау, адам мысалы бір нәрсемен айналысса, келесі нәрсеге ауысуы қиын деген сияқты. Просто өзіңе установка берсең қиын да ол солай. Егер басқа установка оңай деп установка берсең оңай да ол. Енді жаңа салада саған спорттық бэкграунд көмектесе ме? Мысалы, адамдар мысалы, сені танып, все саған скидка береміз, или все бәрін дұрыстап жасаймыз деген не болды ма? Ондай көп болады, менде көбісі танып жатады. Репутация ғой, как, короче, уже более доверие көбірек да. Уже халықтың алдында жүр дегенде. Танып жатады, не болады, где-то что-то, короче, не ол, короче. Чит қой, короче. Чит код қой, короче. Әдемі словом, көмектеседі да, есіктер ашыла береді да, былайынан. Мүмкін осы салада бір қызық оқиғалар болды сенмен? Қызық дейсің ма? Осы салада по-любому должно быть. Енді қызық оқиғалар дегенде енді онша оқиға айтпаймын негізінде. Қызық оқиға есіме түспей тұр, енді болады ғой, енді былай болғасын. Данный момент есіме түспей тұр да. Сен кинода да болдың, айтпақшы Жасұлан Акимжанмен бірге. Сол туралы айтсаң, осы опыт туралы. Кинода тоже медиа площадка ол жақта енді. Киноға түсем деп негізі ойламадым басында. Өйткені мен қаншама рет шақырғанда былай неге, кастингтерге. Типа фактураң жақсы, там киноға кел дегендей. Мен кастингке шақырады, барам, и нені көрем ғой, короче. Кіріп атқанда органикасын проверять етіп, бір қыз постоянно видеоға түсіреді ғой. Типа там эмоции, там страх бірдей. Сол жерден бұрылып кететін ғой. Даже қатыспай. Дальше қатыспаймын, короче. Сол жерге барам да, соны көрем да, мен істемеймін деймін да, бұрылып кетіп қала береді. И осы жолы, короче, тоже бір кастинг директор звондайды, короче, бұны. Оған, короче, кім? Артур Төлепов досым ғой. Сол айтқан ғой, короче, осындай рекетир деген түсіп жатыр, там, мына жігіттің несін, фактурасын қарашы, несі қарашы деп, короче. И сонымен анау кісі звондайды, маған номерімді алады да, осылай, короче. Последний күн екен кастингтің.
и шақырады да кастингке деп. Сосын айтамын менде прямо не жоқ деймін да, бір актерский мастерство жоқ, и уақыт та жоқ, массовка анау болса желание жоқ дедім, тазасын айттым да. Мен оған уақыт бөлетін қазір прямо өзім актер есебінде көріп те тұрған жоқпын прямо. Дедім жоқ, бір эпизодқа или бір рольға там қызық болып тұр, там өзің желаниең болса келсе деді, қандай фильм, рэкетир. Давай, рэкетир болса желание бар, көрейін дедім да, короче. И барам, и жаңа қызды көремін қайтадан. Сондай қызды, короче, видеоға түсіретін органиканы, короче. И ойланып тұрмын, істемеймін деп ше уже. Сөйтіп жатқан кезде анау қыз өз жақында айтты да, сіз азаматсыз ба, иә, осылай деді. Іштен жаңа кастинг директор шығарады да. И сразу осыдан ал дейді да, сразу жібереді ғой, бірінші осын деп айтыпса, далада очередь болып тұрған, короче, адамдар тұрған. Бірінші осы азаматтан алшы дейді да. И уже андай, уже задний жоқ қалды. Вынужденный болып кетті, короче, андай. И сонымен кіріп кеттім, короче. И жаңағындай максималын білдірдім енді эмоцияны. Жеті ішке шақырды, типа не берді, там қолыма рөлдің, короче, сценарийді, я. И соны өттім, и сол жерде сразу Аханаға сразу не oldu, одобрять етті да, сонымен сразу өтіп кеттім. Өзім түсінбей қалдым, қалай болып кетті деп аяқ астынан. И қандай роль? Роль енді второй планда актер ғой, кімнің, Саянның інісінің рөлін ойнаймын, братишкасы болып ойнаймын. Інісі емес андай, названы братишка. Қасында жүретін ба? Кім? Русланның қасында жүрді ғой, Саян еді, мен Саянның қасындағы Саян ғой, короче. Енді мүмкін рэкетир 4 сен туралы болып шығар. Мүмкін ол. Негізі роль үлкен ба, жоқ па? Роль болғанда съемочный день көп менде, үлкен да. Больше енді жаңағындайда основной ол жерде мені бірінші недегі рэкетирді андай Саянды раскрывать етеді ғой, мен олайына раскрывать етпейді да. Мен как Саянның енді қасында просто как торпеда сияқты жүремін ғой, короче, бір сөзімен айтқанда. Сондай роль да больше. Енді өзіңе деген ана кино саласында бір потенциал көрдің ба өзіңе? Енді ары қарай бір мүмкін Еркебұлан Тоқтар сияқты шығып төбелесіп, енді төбелесіп түсіндік, енді бір кинода әр премьера, әр кинода жүр ғой қазір. Сондай бір ойлар жоқ па? Жоқ, принципе мен любой нәрсені алып кете алатын сияқтымын. Өзімде сондай бір ощущение, короче, ана жерде. Где-то что-то уже дальше уже түскен сайын маған оңайырақ бола бастады. Тоже басында қиын болды, действительно бар ғой, прямо каждый нәрсені запоминать етуің керек, жан-жағына камера түсіріп тұрып, не қылып тұр, короче, эмоция, прямо рольға кіру деген ба, қиын да бір түрлі. Жан-жағынан былай адамдар осылайынан түсіріп тұр, короче. Ал сен мына рольға кіріп отыруың керек да, короче. Өзіңді ойнамайсың да, короче, неестественно кезде болады моменттер, короче. Қиын болды басында. И кейіннен соңғы жағында вообще оңай болды да, уже привыкать етіп бастайды екенсің да, уже сезбейсің, уже камераны көрмейсің, например, өзіңмен өзің, короче, рольға кіріп живаться ете бересің да, сол жерде. В данный момент в этой ситуации я нахожусь дегендей, короче. Тез кіре бастайсың. Сол ұнай бастады да, в принципе, бұл атмосферасы киноның қызық қой. Осы съемочный процесста ең ауыр нәрсе не болды сен үшін? Ең ауыр дейсің ба? Білмеймін, мен прям ауыр, жеңіл деп бөлмеймін, бәрі нормально сияқты. Кино шықты ма? Жоқ, 13 февраль шығады, премьерасы болады. СНГ-да и Қазақстанда жүргізеді. Сен әлі бүкіл метрді көрген жоқсың? Жоқ, көрген жоқ. Жақсы, онда спойлер болмайды дейсің ғой. Онда киноға барып қараймыз. Енді азыздан финалға келдік. Біздің киномызда келді финалға. Енді біз финалда біздің, есть обычный вопрос, который мы задаем. Тарихтағы ең мықты 5 жауынгер кім? Сен ММА бойынша? ММА бойынша ма? Тарих бойынша болса Федор Емельяненко, ол ненің кезіндегі Джон Джонс, Джордж Сен-Пьер, сол бәрінің айтатын шығар, Андерсон Сильва, маған ұнайтын жауынгерлер. И Хабиб, кіргізбесек болмайды Хабибті. И Блиц. Мен сұрақтар қоям, сен таңдап аласың өзіңе. ММА-да нокаутпен немесе сабмишнпен жеңу? Сабмишн. Сенде сабмишн бойынша коронный прием қандай? Коронный арқадан қылқындыру. UFC-де жекпе-жек немесе жекпе-жек үшін үлкен чек? Үлкен чек. И спорт саған не берді? Спорт не берді, спорт. Көп нәрсе берді ғой негізі спорт. Ол
дисциплина, характер, ментальность бүкіл жағынан именно не то что спортта, өмірде де именно не берді да, тәжірибе да, өмірде де жеңілмеу, өмірде де жеңісті қатар қабылдау, содан ары қарай дальше қалай жүру деген сияқты сондай моменттер ғой. Рахмет сұхбатқа. Енді біздің достарымыз осы ММА перчаткиді ойнатып жатыр. Сұрақты біз келесіп алдық. Қандай сұрақ болады? Азамат Бахытов грэплингтен әлем чемпионатында қанша рет және қандай орын алды? Және қанша рет Азия чемпионы болды? Сізге керегі дұрыс жауапты біздің комментарийға жазыңыз. Біздің каналға тіркелу керек және жауаптың қасына өзіңіздің Instagram парақшасын жазыңыз. Өйткені мен сізді солай табамын және осы перчаткені жіберем. Рахмет. Рахмет.